Kazakhstan intends to commission at least 2,400 megawatts of renewable energy capacity in the next few years. Of this, Қазақстан алдағы жылдары кемінде 2400 мегаватт жаңартылатын энергия көздерін іске қосуды жоспарлап отыр. Оның ішінде бүгінгі таңда 358 миллиард теңгенің 779 мегаватты іске қосылды. Қалғанына шамамен 800 миллиард теңге инвестиция тарту көзделген. Еліміздің энергетика министрлігінің мәліметінше, жобалар арқылы 5,5 миллиард киловатт-сағаттан астам жасыл энергия қосымша өндіріледі деп күтілуде. Оның ішінде жаңартылатын энергия көздерінің 40-тан аса нысаны салынады. Атап айтқанда 17 су, 16 жел, 5 күн және 5 биоэлектр станция бой көтереді. Айта кетейік, Қазақстанда қазірдің өзінде 130 жасыл баламалы энергия нысаны жұмыс істеп тұр. 130 green alternative energy facilities are already operating in Kazakhstan.